Құлагер өртенгелі бері үш күн өтсе де саудагерлер таңсар мен аман қалған заттарын алуға әлі де ұмтылуда. Қазір Қарашадағы қара базарда екі бейне көзге бірден түсет, бірі көз жасын төккен қазақ аналары, енді бірі өртенген базарды көрсеткен қатулы қазақ жігіттері. Кеше телевизорда айтып отыр, лагердегілерге орын бердік дейді. Бізге ешкім орын берген жоқ. Ешкім орын берген жоқ. Біз мына өжет базарынан орын алайық деп кеше бардық. Барып едік, директорына кірейін деп едім. Сатып аласыз ба деді. Жоқ деп едім, директор кіре алмайсыз сіз деді. 12 мың доллар тұрады. Жарайды, аренда қалайын деп едім. Басында енді 20 мың теңгеден беріп тұрған, кейін 500 доллар деді. Мен аз оған беретін ақшам жоқ, қайтып кеттім. Сондай ақ бүгін 3 күннен бері күткен құлагер базарының басшылары да ел алдына шықты. Қолымыздан келгенше жәрдем береміз. Қолымыздан келгенше жәрдем береміз. Бердібеков мырзаның сөзі саудагерлердің айғайының астында қалып жатты. Дауыс зорайтқышта екі жақтың ымыраға келіп тілдесуіне көмек бола алмады. Олардың бізге қажеті қанша, айтыңызшы? Олардың жалғыз сен емес қой, тұра тұрсын. Жоқ, олардың қажеті қанша бізге, олар тұрсын. Бердібеков мырзаның сөзінде жан бар, жұрт аз жүрмейтін барахолкада күшті құлымдардың да саны аз болған жоқ. Ұлыгер базарын бұзып алып кетіп жатқан саудагерлерді полицейлер күзетумен болды. Арал базары күзетіледі. Бастысы арандатушылыққа жол бермеу керек. Керек болса, біз ақырындап тауарларымызды контейнерлерімізбен шығарамыз. Бұл мәселені әкімшілікпен келісе отырып шешеміз. Қандай жағдай болса да, екі ай көлемінде жұмыс істейміз. Осылайша өзге базар басшылары өз саудагерлермен кездесіп сабырлыққа шақырды, көптің сұрағына жауап берумен болды. Бірі болса микрофон ұстаған тілшілерге базыналарын төкті. Қандай да бір тауарларымызды жинау ойымызда жоқ. Бізде өрт болған жоқ, төтінші жағдай болмады. Бізде бәрі де дұрыс. Мында қорша қойып не саудагерлерді, не сатып алушылар жібермейді. Оның себебі бізге де түсініксіз. Құлагер басшылығының айтуынша, үш күннен кейін Қарағандыдан келген мамандар өрттің шығу себептерін анықтайды. Содан кейін жұмыс орындары қарастырылмақ екен. Ал халық өртенген дүниемізді өндіріп бермесе, біздің де бір амалға барарымыз анық дейді. Енді қалай шешкен көреміз. Егер де шешілмейді, білмейміз, десе, онда жағдай басқаша. Халықтың көз жасы жібермейді, қарап отырмаймыз, бізде әрекетімізді жасаймыз.